Бердібек Соқпақбаевтың 100 жылдығы Түркия елінде кең көлемде аталды. Анкара қаласында қаламгердің мерейтойына орай дөңгелек үстел ұйымдастырылған, оған Алматы облысы әкімінің бірінші орынбасары, мәдениет саласының қызметкерлері, жазушылар одағының төрағасы мен халықаралық Түрксой ұйымының өкілдері қатысты. Оған қоса жазушының жеке заттары, кітаптары және экспонаттар қойылған көшпелі көрме ұйымдастырылды. Онда Кеген аудандық тарихи-өлкетану музейінің негізгі қорында сақталған заттар көпшілік назарына ұсынылды. Ал кешке мерейтой Ақжауын камералық оркестрінің концертімен жалғасты. Сахна төрінде мәдениет саласының үздіктері өнер көрсеткен, белгілі қазақ композиторларының шығармаларымен қатар түрік елінің әуезді әндері орындалды.